Ой, кеш жарық жігіттер, амансыңдар ма? Ой, мына қырғыз ағайындарың керемет екен, жылдам ғой, көрдің бе? Қазір ана Фейсбукқа кіріп қалсам, шығып жатыр екен. Азаттық радиостанциясы ма екен, радиостанциясы рәсми тікелей эфир жүргізіп, жоғарғы кеңестің депутатынан біреуді шақырыпты. Сосын бұрын Қытайдан келген адам сияқты тағы бір мықты кісіні шақырыпты, үшеуі қарап отырып, жақсы сұхбат жүргізді. Шинжаңдағы қырғыздардың ұсталып жатқан мәселесі туралы. Бұл неліктен ұсталып жатыр? Және бұл мәселеге біз аралассақ, басқа бір елдің ішкісін араласқан боламыз ба? Жоқ әлде халықаралық ұйымдардың кісілік құқық жөніндегі заңдарына сайдыруымызға бола ма деген үш мазмұнда жақсы кеңес болды. Bir ауыздан жерде отырған кісілер де, содан кейін ол тікелей эфирде телефонмен жоғарғы кеңестің адамдарымен бірнеше мықтылармен сөйлесті. Соның барлығы бір ауыздан біз халықаралық кісілік құқық жөнінде біз қосуымызға болады, сөйлесуімізге болады. Қытайға біз әуелі адам жібереміз, барып оқысын, не жағдай анығын білейік деп бір ауыздан ондағы қырғыздарды, ағайын туғандарды сөзсіз бұл бәледен құтқару керек екендігі жөнінде жақсы сұхбат өткізді. Олардың айтуынша 2016 жылғы Қытайдың берген санағы бойынша қырғыздар 220 мың деді ма? 210 мың деді ма? Сондай ғана қырғыз бар деп айтты.